Арнамызға жаңадан қосылған барша көрерменге таңғы шоу уақыты болсын дейміз. Тікелей эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы және де біздің бүгінгі тақырыбымыз құлақтан кіріп бойдалар, яғни музыка төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Ал дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Жырау ер едіге жыр мектебінің жетекшісі Әділбек Сарин. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалай? Шүкір Алла. Жақсы. Бәрекелді. Ал енді ең алдымен өзіңізбен толық ақ танысайық. Қазір қай жақта қызмет етіп жатырсыз? Біздің жасап отырған қызметіміз қазір мына халық шығармашылық орталығы. Сонда жыр мектебі былтырдан бері ашылып, сол жерде қызмет жасап отырмын. Енді ердегі жыр мектебіне биыл бір жыл болады, Құдай қаласа. Осы бір жылдың ішінде қандай жұмыстар атқарылды? Бір жылдың ішінде ердегі мектебінде біраз жұмыстар атқарылды. Өткені қазір біздің мақсатымыз мына өзіміздің еліміздің осы Ақтөбе өңіріндегі үлкен жыраулардың сөздерін, өздерінің мақамдарын сол халыққа үйрету шәкірттерге. Сонымен қатар сол оқылып жатқан шәкірттер қазір үлкен-үлкен жетістіктерге жетіп алды. 6-7 сағат дастан жаттап, солар жырлайтындай 6-7 дастан айтады. Соңы 1-2 ай болған шәкірттердің өзі 2-3 термені нақышына келіп орындап, соның ертең амандық болса сағат 3-те Алақай театрында соның бір жылдық есеп беру концерті болады. Мына осы сіздердің хабарларыңызды пайдаланып сол жерге шақырып келеді халықты. Әрине. Өйткені ол жерде қазір нелер көп қой, жаңағы жұлдыздар, екі ән жазып алады да жұлдыз болады, сосын ақша тапқысы келеді халықтан, өзіне реклама жасайды үлкен. Енді ол да дұрыс шығар, қазір заманның талабына байланысты. Ал енді біздің мынау жыр өзіміздің халықтық болғаннан кейін оның кіруін де тегін қылып, өйткені бұл жырды тыңдайтын өзінің қазақ деген кеудесінде рухы бар. Сондай мен ата бабам қазақ болған, мен жыр тыңдаймын, термен тыңдаймын дейтін адамдарды ол ақы сұрап одан 1000 теңге қылып, 2000 теңге қылудың өзі бір ұяттау болатын болды да, соған қазір кіруінің өзін тегін қылып, есік айқара ашық, қанша халық келеді сол жерге келіп тыңдасын деп сондай шешімге келдік. Енді есеп беру кеші қалай өтеді, кімдер болады? Есеп беру кешіне біз осы жергілікті өзіміздің жерлесіміз, осы елдің сазын, елдің ар намысын үлкен шетелдерге шығарып, сол өзіміздің нақышты орындап, нақышына келтіріп мақам термелерімізді Елшібаева Айгүлді қонақ қылып шақырып отыр Астанада. Сосын өзіміздің жаңағы ердегі мектебінің ұстаздары Есентүгіл Әзи, Жеңіс Елемесов және Бөрібай Кәртенов ағамыз бар. Сол жерге шәкірттермен, студенттермен, мектеп оқушыларымен, студенттермен 2-3 топта жаңағы өтеді сол. Қазіргі таңда қанша шәкірт бар? Қазір бір 20-25 үстінде оқушы бар. Жалпы бәрін де есептегенде бір 40-50 шәкірт бар. Ал жастардың жалпы жырға қызығушылығы қандай? Жырға қызығушылығы бұлардың қазір өте жақсы дейтін себебім, өйткені өзінің махаммен, өзінің сөзімен орындаушысы өздері болғаннан кейін өте қарқынды дамып келе жатыр. Мен 10 жасар орыс, ұлты орыс шәкіртім бар. Жетесіп. Темірхан деген. Темірхан. Иә. Соны қазір үйретіп жатырмын. Қазір 1-2 айдай болды сабақ беріп жатқаным. 2 айдың ішінде уже қазақтың мына біздің өзіміздің мақамдардың нақышына келіп орындап, соны бірден бір алып келе жатқан шәкірттердің бірі. Сосын Алғабекұлы Әкімжан деген шәкіртім бар. Сол Қазанғап мектебінде оқиды олар. Олардың енді алға қарай мына жырды алуы болашақта үлкен жырау болады деген, жыршы болады деген үміттеміз. Өйткені берген тапсырманы, бүгін берген тапсырманы келесі жетісіне 2 рет болатын болса, жетісіне 2 шығарманы дайындап алып келіп отыр. Қазір ондай оқушы кемде кем ғой. Оның үстіне мына жырға деген қазір халықтың бәрі жаңағы салдырлаған, даңғырлаған музыкаға кеткен кезде бұлардың нелері осы жырға, термеге, әнге, осы өзінің ата бабасынан қалған дәстүрге қызығушылығы күшейіп келе жатқанға біз Аллаға шүкір боламыз. Өйткені қазір балдарды қазір берсең қағып алады ғой. Тек жыраулық дейтін ол тек қана сөзді жаттап алып айта берген емес, оны нақышына келіп орындау. Егер де нақышына келіп орындамасаң, осында көп білетін адамдар бар.
7 saat, 10 saat kündeu aytatındar bar. Bir termesin, ya olmasa bir saat, jart saat, onu tyndai almaytın halk köp. Sonuqtan da bol, bir terme orındasa da tok naqşını kelip orındaytın şagirdtir kazir köbeyip atır, Kudayga şükür. Aldı 6-7 saat jırlaydı ka, bir jıldın içinde. Artı sol 3-4 termeni basın qaytarıp beredi. Енді сабақ барысында арнайы сол балдарға қанша уақыт бөлінеді? Мен 7-сіне 2 рет сабақ беремін, 1-1 сағаттан. 2 сағат әр балаға. Ана отырып алып 30 баланы, 60 баланы жаңа сабақ көрмеймін, жаңа сеанс бергендей. Ондай да мұғалімдер бар. Жеке-жеке, иә. Сеанс беретіндер бар, жаңа 90 адам жинап отырды бірге. Бұл мынаны қағасыңдар, мынаны. Ол мен бала жасы болмайды одан. Ол тек домбыра үйреніп шығуы мүмкін ол жерден. Ал бірақ та жаңадай нақшысына келтіріп орындаушы әр балаға 7-сіне 2 сағаттан уақыт беріп отырады. Мысалы, бір жырды жаттауға қанша уақыт кетеді? Бір жыр енді ол ана баланың өзінің алуына байланысты. Жа менің бір қызым бар, колледжде оқитын. Бір жылдың ішінде 6-7 дастан шығады, 7 сағат. Енді бір жылда 12 ай болса, сонда 2 айда бір дастан жаттау өт деген. Ол енді ең жоғарғы деңгей. Оны әлемде ондай бар шығар, бірақ Қазақстанда айына 2 дастан, 1 дастан шығарып отыр деген кемде кем. Енді осы балаларыңызды байқауға шығардыңыз ба жақын арада бір? Жақын арада консерваторияда кіші олимпиада дейді. Соған бір қызым барып, екінші орын алып келді. 43-ші өткізіп жатқан олимпиада екен дейді Астанада. Мына колледждер арасында содан барып бір қызым диплом алып келді. Енді жаңа өзіңіз сөз барысында айтып қалдыңыз, қазіргі жастар даңғырлаған, сондай бір музыкаға әуездеп, осы бір жыртыңдаудан жалқып кетпей ме? Жоқ, жыртыңда. Егер де ол кеудесінде, рухында қазақ деген не болса, намысы болса, ары болса, әр ата-бабасының сазын іздейтін ұрпақ болса, ол жалқып кетпейді. Өйткені ол жырдың ішінде жалығатын ештеңе жоқ. Егер де мақам мен сазын дұрыс, сөзін дұрыс айтып отырсаң, оны кез келген адам. Мысалға, біздің өзіміздің Ақтөбенің баяғы ата-бабаларымыз салып кеткен Сара жолының мақамдарын салсаң, делебесі қозбайтын адам жоқ. Ал енді оңтүстіктің адамдары біздің жерді түсінбеуі мүмкін. Мен оңтүстік жайлы, басқа жайлы, басқа өңірді айтып отырмын, осы өңірді айтып отырмын. Ал бір радио тыңдап отырғанымда Алматыда таксидің ішінде кетіп бара жатсам, водитель жігіт кісі айтады, осы артынан жау қуып келе жатқандай тез-тез айтады, не істейді ана біздің термелерді айтып отырған кезде. Өйткені ол жақтың адамдары біздің мақам саздарды, мына арқаны қоздыратын тебіреніп айтады термелерді, олар көп мақам түсінеді. Олардың жай мақам ғой. Жаңағы дәурен өтіп барады деп ана жай бізде ондай ойтып айтса біздің адамдар ұйықтап қалады. Біздің адамдар қандай? Бұл мақам да бір диалект сияқты, иә? Әрине, бұл мақам деген бұл ол ана рухты оятатын несі, әр өзінің өмірі бар, қазақ бір қазақ болғанмен түрлі-түрлі тілдері де бөлек, салттары да бөлек, мысалы қарап тұрсаң. Оның ішінде мына жырлық мақамдары әр елдікі басқаша. Яғни жырды барынша кеңінен насихаттау ол орындаушыға тікелей байланысты деп айта аламыз ба? Әрине, мысалға Елшібаеваның айтқанымен басқа да орындап айтып отқан орындаушыларды қарасам, ана Елшібаеваның халықты алып кетуі, мақам саздарын толық беруі, біздің жаңағы Наурызбек жыраудың ар жағында Нұрпейіс аталарымыздың мақамдарын нақышына келіп орындаудың арқасында бірден бір. Екінші енді күнделікті сөзді де дикцияланып рет-ретімен беру. Кейбірлер жыраулар айтып отырады, ана сөздерінің аяқтары жоқ, ың жоқ, ын жоқ, сондай аяқтары жоқ болып кетіп отырады. Ал мына сөздің мысалы беріп отқан кезде айтып отқан сөздің де нақышы түсініп отыру керек. Сөздің арасында сосын мына жыраулық ненің жырдың әлқиссаларын жақсы айтып отыру керек. Әлқиссаның арасында үзінді ана бір мақам бір сөзді айтып болдың ба, бір нені екінші көшейін деп жатсың ба, ана кейіпкердің несіне соны екі ортасында әңгімені жақсы жеткізу. Оған да үлкен байланысты ол. Балдарға соны үйретеміз қазір, әлқиссасын дұрыс айтыңдар. Бұл енді арнайы осы жыр мектебіндегі оқушыларды, шәкірттерді тәрбиелеу барысы, иә? Жалпы басқа осы жырдан былайша айтқанда енді аса хабар жоқ, жай қарапайым мектептегі оқушыларға, болмаса бір жыр туралы мүлдем естімеген жандарға қалай насихаттай аламыз, кеңінен дәріптей аламыз? Бұны осылай мектептерге қазір біз жұмыс жасап жатырмыз, мектептерге, колледждерге, университеттің студенттеріне барып та осы жыр жайлы сұхбат өткізіп, бір-бірімізбен жаңағы жыр жайлы мағлұматтарды көбірек айтып, кешегіде ғана жаңа Жұбанов университетінде Жайнагүлге Алла тағала разы болсын, ханым болса, сол кісі шақырып студенттерін жинап, керемет сол жерде
жаңа жыр несі өтті, сұхбат әңгімесі өтті. Сонда жаңа студенттердің қызығушылығы бұрынғыдан қарағанда ана терме қалай, мына терме қалай деп уже қызығып сұрақтар қойбады. Ал осыны осы уақытқа шейін 30 жыл бойы біздің Ақтөбе жасаған жоқ. Былтырдан бері міне қолға алып отыр, оған да шүкір дейміз. Енді қазір әлеуметтік желінің бір дамыған заманы ғой, жастарды сол әлеуметтік желі арқылы кеңінен баурау десек болатын шығар. Әлеуметтік желімен байланыс қалай сіздерде? Әлеуметтік желілермен де жасап отырып, біздер қай жерге барып, мысалы кеше Сарыжарға барып өткенде 13-ші сәуірде концерт қойдық. Сол жерден халқы 2 жылдан бері мына пандемиядан да шыға алмаған біріншіден, екіншіден мына қазақтың жыр термесіне қатты көңіл бөлетін сол жерде Қарақалпақстаннан, Шалқардан, Ырғыздан, оның бер жағына Байғанинен көшіп келген адамдар өте көп. Солар кәдімгі судан шығып алған бір балықтар болар ғой, қайтадан суға салған кезде сегіз кезін сол сияқты бір рахаттанып тұр, тағы да келсеңдерші тоғызыншы майда деп. Одан кеше үш құдыққа барып қойдық, енді мына қурайлыға барып қоямыз ба, сосын Ембі, Қандағаш, сосын мына аудандарды аралап кетеміз деп едік. Осы шәкірттермен өздеріміз халыққа ұнап жатқан ол біз үшін қуантарлық жағдай ғой. Әрине, енді өзіңіз осы бір жырға үңіліп сіз жырдың насихаттап айтып отырсыз, енді өзіңізден бір қонақ кәде сұрасақ. Я мен бір қысқаша бір терме айтып берейін, сосын мына халыққа тағы айта кететін ертең 5 май күні сағат 15-те Елшібаева Айгүл келеді, біздің шәкірттермен үлкен концерт болады, соған концертімізге келіп қатысып соны тамашалауға шақырамын бәріңізді. Өйткені бұндай жыр кеші біздің Ақтөбеде ол 30 жылдың ар жағында болған шығар, мен 30 жыл болды Ақтөбеге келгеніме, 30 жылдан бері ондай концерт болған жоқ деп ойлаймын, сондықтан да шақырамын бәріңізді. Ойде. Ай. Айтайын сөздің расын, шуламай халқым тынасын, естулерің бар шығар мына тұста бар дейді ылашыны, адам бармайтын бір жерде салады дейді ұясын, тамағын тауып ала алмас, торғайды жетіп шала алмас, жапалақ деген бір құс бар, салыстырып сонымен осыған қалай қиярсың, жылқыда болады арғымақ, бір жүрістен танбаған, жаңылып аяқ шалмаған, бір күні келіп желгенде қозғалтпай қалар қабыртқаң, сол секілді жорғаны әлгі жабымен қалай бас қылар, алдынан қашқан қоянды қуатта дейді бүгіліп, жетеді дейді ақыр үңіліп, сол секілді тазыға төбетті қалай бар қылады, бақытты туған жігіт бар дұшпанға қалай жем қылады, әйелді ердің ажары, балада үйдің базары, бір алласы бермесе пенденің барма қажары, өлең деген құрғырың айтайын деп ойласаң кете көмекей кетеді кіреп ажары. Бәрекелді, тамаша. Енді жалпы өзіңіздің алдағы жоспар қандай? Бұл ертең бұйырса бір керемет кешті өткізгеннен кейін. Енді алдағы жоспар осы алдымызда жаз ғой енді. Сол жаз ойы мына шәкірттермен, ұстаздармен бірігіп осы аудандарды аралап, біздің Ақтөбе 30 жыл кешігіп келатыр басқа жыраулардың шоғырланған жеріне қарағанда. Сол 30 жылдағы олардың жасаған еңбегін қазір енді мына әлеуметтік жүйе жақсы жұмыс жасап жатыр, халықтардың қазір кішкене де болса жағдайы дұрысталды, сол 30 жылда істемегенімізді сол 5 жылда соларға қуып жетеміз бе деген мақсатпен солай жұмыс жасап жатыр. Тамаша. Көп көп рахмет, Әділбек аға, сәттілік тілейміз. Бұйырса ертеңгі керемет ауқымды кеш жоғары деңгейде өтсін, сәтін салсын, сізге толағай табыс тілейміз. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер, арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың да бір алғыс. Амин, рахмет.